Армысыздар, Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Тоғжан Аман. Алдымен басты жаңалықтарға қысқаша тоқталып өтсек. Жемқорлық және дипломатия Астанада лауазымды қызмет атқарған шенді сыбайластарымен бірге әшкере болды. Всего по уголовной ответственности привлекаются 6 лиц. Қазақстан жемқорлық деңдеген елдердің рейтингінде позициясын өзгертті. Елімізде қай салада парақорлық көп байқалады. Жемқорлықпен күрес жолында нендей жұмыстар атқарылып жатыр. Толығырақ Өмір Әнуәрбектің бейне материалында. Астанада көп қабатты үйлердегі лифтілер сын көтермейді. Тұрғындардың бас ауруына айналған мәселенің төңірегін Нұржан Садырбай қаузап айтты. Бір апта бұрын жоғалып кеткен алматылық оқушы қыз табылды. Оқиғаның мән-жайын қорытынды жаңалықтардан көріп аттық. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өкімімен Арман Шүдебаев Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының ректоры қызметіне тағайындалды. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Мемлекет басшысы Арман Шүдебаевты жаңа қызметке тағайындай отырып, бұл міндетті абыроймен атқаратынына сенім білдірді. Біз жаңа 100 есім дегенде кездестік. 100 есімді жеңіп алғанда бекер емес. Әлі жақсысың, бірақ та музыкантқа жастың қандай қажеті бар. Барлығынан өттің, мамандығыңды көрсеттің Қазақстанда да, дүниежүзінде де. Қазір Құрманғазы атындағы ең үлкен оркестрді басқарып жүрсің, сенің консерваторияға ректор қып тағайындау үшін шақырып отырмын. Тарихы бар, баяғыдан келе жатқан. Өзің бітірдің соны, ұшқан ұяң сол, барлығын білесің ұжымды. Сенімізге үлкен алғысымды білдіремін. Біріншіден сенімізді ақтаймын деп ойлаймын. Енді әрине үлкен шаңырақ осы Құрманғазы атындағы консерваторияны бәріміз бітірдік, сол консерваторияда оқыдық, қолымнан келеді деп ойлаймын. Ары қарай ұлттық өнерімізді жаңғырту үшін үлкен үлесімді қосамын деп ойлаймын. Арман Шүдебаев Ахмет Жұбанов атындағы дарынды балаларға арналған музыкалық орта мектеп-интернатының түлегі. 2004 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының халық музыка факультетінің домбыра мамандығы бойынша және 2005 жылы қосымша дирижерлау мамандықтарына оқуға түсіп, үздік бітірген. 2013 жылдың қыркүйегінен бастап Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің бас дирижері қызметін атқарған. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері. Айта кетейін, кеше осыған дейін консерватория ректоры болған Жәния Әубәкірова елбасы өкімімен қызметінен босатылды. Мемлекеттік қызметтердің кейбірі қысқартылуы мүмкін. Бұл бәсекеге қабілеттілікті арттырып, біліксіз қызметкерлер санын қысқартуға септеседі. Бұл туралы мәжілісте айтылды. Жаңа заң жобасын таныстырған ұлттық экономика министрі әр бағытқа жеке-жеке тоқталды. Депутаттар аталмыш құжатты бірінші оқылымда мақұлдады. Әрбір саланың өзіндік ерекшелігі бар. Құрылыс саласы нотариаттан мүлдем басқа. Әрбір жағдайда жеке функционалдық талдау жасалады. Жалпалғанда бұл қадамды дұрыс өткені ол мемлекеттік қызметкерлер санын қысқартып, үкімет құрамын ықшам етуге мүмкіндік береді. Халық қалаулылары тарапынан қойылған сұрақ көлемі артты. Өткені жаңа заң күшіне енетін болса, кейбір қызмет түрлерінің бағасы көтеріледі деген қауіп бар. Меніңше функцияларды бәсекелес ортаға пайдаланушы арқылы беру бағаның жоғары болуына әкеліп соғама деп мен ойлаймын. Өйткені бизнес әр уақытта бағаның жоғары болғанын қалайды, ал тұтынушыларға бағаның төмен болғаны қолайлы. Министр кезкелген салада бағаны көтеруге жол берілмейтінін жеткізді. Монополиялық белгі байқалатын болса, онда ол қызмет қайта мемлекетке қайтарылады дейді. Айта кету керек, өткен жылы аталмыш ведомство әділет, қаржы, энергетика, денсаулық сақтау, ауыл шаруашылық, инвестициялар және даму министрлігінің 9 саласы бойынша 38 қызмет алғашқы лекте бәсекелі ортаға берілетінін айтқан болатын. Бұдан бөлек бағалау нотариалдық, адвокаттық, аудиторлық қызметтерді де өткізу көзделіп отыр.
Алматы әкімі Бауыржан Байбек Қазақстандағы Ресей Федерациясының төтенше және өкілетті елшісі Алексей Бородавкинмен кездесті. Тараптар сауда экономикалық және мәдени гуманитарлық мәселелерді талқылады. Ресей еліміздің тұрақты экономикалық серіктесі болып табылады. Соңғы кездері Алматы мен Ресей арасындағы тауар айналымы 22% артқан. Алматы әкімдігі мен Мәскеу, Санкт-Петербург және Қазан мэриялары бірнеше бағыттар бойынша ынтымақтасып жұмыс істеуде. Қалада ресейлік капиталмен 2000-нан астам кәсіпорын сауда, қаржы, медицина, өнеркәсіп және басқа салаларда жұмыс істейді. Қазір кезде индустриалды аймақта кабель өткізгіш өнімдер шығаратын ресейлік КМК Investment зауыты салынып жатыр. Кездесу барысында Ресей Федерациясының елшісі екі ел арасында сенім мен достық қатынастың қалыптасқандығын атап өтті. Россия и Казахстан. Бүгінгі күні Еуразиялық экономикалық одақ аясында біріккен ауқымды жобалар жүзеге асуда. Сонымен қатар екі жақты туризмді дамытуда, білім бағдарламаларының аясын кеңейтуде өзара үндестік кең қанат жаюда. Орта Азиядағы ең ірі қала ретінде Алматы түрлі халықаралық форумдарда, конференциялар мен фестивальдерді өткізуде. Шараларға Ресей делегациясы белсенді қатысты. Жақын күндері ғана ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының сыртқы істер министрлерінің саммиті, Еуразиялық медиа форум өтті. Осының барлығы мәдени және іскерлік байланыстарды одан әрі дамытуға Алматыда Вознесенск кафедралы шіркеуін жаңарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Мамандар нысанның бірнеше техникалық құпияларымен де бөлісті. Мәселен, шіркеудің шатыры мыстан жасалып, күмбезі 1907 жылғы үлгісіне оралады. Ал ғимараттағы жазулармен ресейлік иконашылар айналысады екен. Айта кетейік, Вознесенск кафедралы шіркеуі Қазақстанның сакралды географиясы жобасына кірген. Кафедралы шіркеуді жаңарту жұмыстары өткен жылдың тамыз айында басталған болатын. Жыл көлемінде 100-ге тарта жұмысшылар нысанның сыртқы және ішкі келбетімен айналысып жатыр. Дін қызметкерлерінің өздері құрылыстың бас қасында жүр, айтуларынша шіркеуді бұрынғы қалпына келтіру жаңарту жұмыстарының басты ерекшелігі, яғни 1907 жылғы сәулетші Зенковтың жасаған жобасына сай. Уже сделаны новые купола храма. Тарихи мұрағаттардағы мәліметтерді ескере отырып, шіркеудің күмбезін дайындап қойдық. 1907-1912 жылғы келбеті осындай болған. Бұған дейін шатыры мыстан жасалмаған еді. Темірден тұрғызылғаннан жаңбыр суы ағып жөндеуді жиі қажет ететін. Ал мыстан жасалғаны ғасырға жуық қызмет етеді. Жөндеу жұмыстары кезінде қызық жайттары белгілі болыпты. Күмбез қолшатыр принципі бойынша жасалған екен, яғни ішкі жағы арнайы сымдардан құралған. Төбедегі аспалы шамның өз діңі бар, соның арқасында ол жер сілкінісіне төтеп бере алады дейді құрылысшылар. Ғимараттағы бағаналарда ауада асылып тұрған секілді. Құрылысшылар мұны сәулетші Андрей Зенковтың ойлап тапқаны дейді. Максимально они Бұлар барынша ашық орналасқандықтан шірінмейді. Мына кесілген ағашқа 100 жылдан астам уақыт болса да, кеше ғана кесілгенде әсер қалдырады. 1911 жылғы заттарды алып қарасаңыз, жер сілкінісі кезінде шіркеу шайқалғанымен аман қалған. Қаладағы ең биік ғимарат еш бүлінбеген. Жаңа еден жобасы да қарастырылып жатыр, бірақ ескі тақтайшалар кейбір жерлерде қалдырылады екен. Күніне жүздеген адамды жинаған шіркеуге деген қызығушылық әлі басылар емес. Оның үстіне ғимарат Қазақстанның киелі орындар картасына енгізілді. Әзірге құрылыс жұмыстарының қашан аяқталары белгісіз. Бұл орында күрделі жөндеу соңғы рет 1971 жылы жүргізіліп, 2 жылға созылған еді. Азамат Әуесхан, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы. Сыртқы істер министрлігінің бұрынғы жауапты хатшысы Анарбек Қарашев 10 миллион теңге көлемінде пара алды деген күдікпен қолға түсті. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі Нұрлан Жахин мәлімдеді. Ресми мәлімет бойынша лауазымды тұлға қызмет атқарған жылдары министрлікке бағынышты мекемелер басшыларының былықтарын жасырып келген. Өзге зегінде Сәкенова, Нүрекенов, Жұмасанова қылмыстық жоспарды ұйымдастыра отырып, министерлік үшін қызметтер көрсетуге шарттар жасаған және оларды кедергісіз қабылдау үшін кәсіпкерлерден 20 миллион теңгеден астам пара алған. Жалпы 6 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылуда. Соттың санкциясымен Қарашев пен Нүрекенов қамауға алынды. Сәкеноваға қатысты үйғамаққа алу түріндегі бұлтартпас жазасы қолданылды. Еске сала кетейік, 53 жастағы Анарбек Қарашев осы уақытқа дейін сыртқы істер министрлігінде хатшы, кеңесші сынды түрлі қызмет атқарған. Премьер-министр кеңсесінде бөлім басшысы, 2008 жылы Чехияда төтенше және өкілетті елшісі. 2014 жылдың шілде айынан осы жылдың мамырына дейін сыртқы істер министрлігінің жауапты хатшысы қызметінде болды.
Қазақстанда жемқорлық ең көп байқалатын салалардың тізімі жарияланды. Көш басын ішкі істер басқармалары мен денсаулық сақтау мекемелері бастап тұр. Мұндай мәлімдемені мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері айтты. Осыған орай Алматыда бүгіннен бастап мемлекеттік мекемелердің жұмысын бақылайтын арнайы топ жұмыс істей бастады. Тақырыпты Өмір Әнуарбек жалғастырсын. Қазақстанда 2016-17 жылды салыстырғанда жемқорлық 18%-ға азайған. Бұл республика бойынша жүргізіліп жатқан түсіндірме жұмыстарының арқасы екен. Мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері қызметкерлер көрсетілген роликтерден пара алып ұсталып жатқандардан сабақ алмайды дейді. Мысалы, өткенде солтүстік Қазақстан облысында бүкіл активпен кездестік. Бүкіл деңгейдегі әкімдермен кездестік. Бүкіл деңгейдегі жаңа басқарма басшыларының барлығымен кездестік. Бірақ жаңағы сол жерден шығып, арада 3-4 күн өткен жоқ, Тараз, Жамбыл облысына жете бергенімізде, сол жаңа солтүстік Қазақстан облысындағы бір басқарма басшысы парамен ұсталғандығы жайлы хабар келді. Қазақстанда әкімшілік пен ішкі істер басқармаларында денсаулық сақтау мен білім, сонымен қатар ауыл шаруашылығы мен құрылыс салаларында жемқорлықтың көрінісі көбірек байқалады екен. 2017 жылы жемқорлықтан келген зиян көлемі 7 миллиард теңге болыпты. Оның 95%-ы қазынаға қайтарылған. Из них направлено уже порядка 40 дел. Осы жылы тексеріс нәтижесінде 24 қылмыстық іс қозғалды. 40-қа жуық іс сотқа жөнелтілді. 18 азамат қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Жалпы жемқорлықтан келген шығын көлемі 17 миллион теңге. Оның барлығы қазынаға қайтарылды. Бүгінде Қазақстандағы мемлекеттік қызмет түрлерінің 73%-ы электронды түрге ауыстырылған. Мұндай инновациялық шешім жемқорлықты болдырмауға септігін тигізеді дейді агенттік өкілдері. Алайда кейбір өңірлерде ғаламтордың жоқтығынан тұрғындар қызметтерді қағаз түрінде алуға мәжбүр. Бір талай облыстарда байқап отырмыз, интернетпен проблема болып отыр. Яғни осыншама интернет арқылы, электрон арқылы жеңілдік бар. Бірақ халық онымен жұмыс жасай алмаса, алдыңа бал қойып, қасық бермегенмен бірдей болады. Сондықтан жаңағы біздер қазір үлкен деңгейде министрліктерге үкіметтің алдында осы интернет мәселесін көтеріп отырмыз. Барлық ауылдарға осы интернет желісін жаңағы күшейту, көбейту және жеткізу мақсатын. Осы күні жемқорлықпен күрес мектеп қабырғасындағы оқушыларға да кеңінен түсіндіріліп жатыр. Миллионға жуық тәлімгер «Адал ұрпақ» деген ерікті клубқа мүше. Сонымен қатар қоғамдық бақылау картасы атты жүйеде жұмыс істеп тұр. Онда кез келген азамат жемқорлық туралы толық мәлімет алуларына болады. Айта кетейік, енді жемқорлық жайлы ақпарат айтқан адамға сыйақы бар. Мәлімет расталған жағдайда 240 мың теңге беріледі. Мұны агенттік төрағасы Алек Шпекбаев әлеуметтік желідегі парақшасында жариялаған болатын. Өмір Әнуарбек, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы. Алматыда салықтық берешегі бар азаматтардың карталары бұғатталады. Одан бөлек борышкерлердің елден шығуына шектеу қойылады. Қалада салық төлеуден жалтарып жүргендер саны 153 мыңды құраса, соның ішінде 12 мың азаматтың банк карталарына уақытша шектеу қойылған. Бүгінде алматылықтардың мүлік және көлік салығы бойынша қарызы 5 миллиард теңгеге жеткен. Бір ғана Медеу ауданының өзінде тұрғындардың мемлекет алдындағы берешегі 800 миллион теңгені құрап отыр. Салықшылар қарызын өтемей жүргендерге маусым айының аяғына дейін төлеу қажеттігін ескертеді. Әйтпеген жағдайда іс сотқа жіберіліп, барлығына қатаң шара қолданылатын болады. Бұл шара өзінің тиімділігін көрсетті. Яғни бұл жерде салыққа берешегі бар азаматтар өзінің карталары арқылы банктік операциялар жасай алмайды. Мысалы, жалақысын ала алмайды, немесе әртүрлі аударымдар жасай алмайды. Ол үшін ол азамат жаңағы банк есепшоттары бұғатталғаннан кейін сот орындаушыға хабарласады, салық берешегін төлейді. Одан бөлек сот орындаушының атқарған қызметі үшін салық сомасынан 25% көлемінде қосымша төлем жасайды. Бір апта бойы іздестірілген алматылық оқушы қыз табылды. Екатерина Клименконы Бостандық ауданының ішкі істер басқармасының өкілдері көшеден көріп үйіне алып келген. Есте болса, 16 жасар қыз бітіру емтиханы кезінде жоғалып кеткен еді. Ол әжесінің үйінен 6 шілде күні түнде шығып кеткен. Оны іздестіруге полицияның 60 қызметкері жұмылдырылды. Уайымдаған ата-анасы еріктілерді де тартқан. Белгілі болғандай, оқушы қыз қазір өзін жақсы сезінеді және осы уақытқа дейін достарының үйінде болғанын айтуда. Екатерина енді психологтың қабылдауында болып, өткізіп алған сынақтарын тапсыруы қажет.
Жалғастырамыз. Астанада көп қабатты нысандардағы 57 лифт ауыстыруды қажет етеді. Оның 19-ы апаттық күйде болса, қалған 38-нің сапасы тым нашар. Жеделсаты қызметіне шағымданған тұрғындар арнамыздың WhatsApp нөміріне хабарласты. Олардың айтуынша, лифтімен жоғарыға шығу үшін кезекке тұру керек. Мәселенің мән-жайын Нұржан Садырбай айтып береді. Бауыржан Момышұлы көшесіндегі бұл 24 қабатты тұрғын үй кешенінің басты мәселесі лифт. Адамдарға қолданылуға берілген үш лифттің тек қана біреуі жұмыс істейді. Біріншісі 8 жылдан бері істен шыққан, екіншісі, яғни істейтіні тек қана 4 адамды көтеруге қауқарлы. Ал үшіншісіне келетін болсақ, мына хабарламада айтылған, яғни осыдан 2 ай бұрын ол істен шыққан және қашан жөнделетін белгісіз. Сондықтан тұрғындар таңертең және кешкісін 10-15 минуттан осы лифтке кіру үшін, яғни үйіне жету үшін кезекке тұруға мәжбүр. Момышұлы көшесінің бойындағы 7-ші үйдің тұрғындары шағым айтып бармаған жеріміз қалмады дейді. Бірнеше жыл ешкімнен қайыр болмағасын 5 миллион теңге жұмсап өздері жөндеуден өткізген. Бірақ оның өзі де қазір істен шыққан. Күн сайын жөндеп береміз деген мамандардан әлі қайыр жоқ. Алайда ай сайынғы коммуналдық қызмет төлемдерін төлеуге мәжбүрміз дейді. Бұның өзі бізге қиын тудырып жатыр. Бұның өзі тұрып қалады ортасында, түсіп кетеміз астына. Бала бар, мен баланы мінгізе алмаймын, мысалға далаға шығара алмаймын, кіргізе алмаймын. Айтып атырмыз КСК-ға, КСК ойламайтын болса бізді, мысалға біз үшін жұмыс істемейтін болса біз неге айлап ақшалай төлеп отырамыз бұл кісілерге? Білмеймін, айтып атырмын, мен уже қанша рет КСК істемейді, жұмыс істегісі келмейді, білмеймін. Бес жыл бойы ресейлік темір арқандарды сатып алып келдік. Олар мұндай Қытайдың лифтлеріне көп шыдамайды. Сондықтан бұл құрылғы уақытша істемей тұр. Қазір Қытайдан күтіп отырмыз арқанды. Біз бұл қолайсыздық туралы айттық, жиналыс жасадық. Тұрғындарды неге наразы екендігін білмеймін. Енді бір апта күтсе, мәселе шешіледі. Бұл бір ғана мысал. Қаладағы адамның мініп түсуіне арналған 57 құрылғыны шұғыл түрде ауыстыру керек. Олардың 19-ы апаттық жағдайда, қалғаны ескірген. Астанада 2017 жылы лифтіге қатысы бар 7 жағдай тіркелсе, биыл 5 айдың өзінде 8 оқыс оқиға орын алған. Президент сынынан кейін қала әкімі Әсет Исекешев тиісті басшыларға оларды қатаң қадағалауға алуды тапсырған еді. Жеделсатылардың қызметіне жауап беретін компаниялардың мемлекеттік тексеруден өтуі мен оларға лицензия беру-бермеу түсінігі бұрындары болатын. Кейін ол күшін жойды. Сондықтан олардың көбісі қызметтеріне дұрыс қарамайды. Тұрғындардың жалғыз қолынан келетіні жұмысына ат үсті қарайтын компаниямен келісімшартты үзу. Астанада жалпы саны осындай 70 жеке компания бар. Қалағанын таңдауға болады. Мамандардың айтуынша лифт жалпыға ортақ мүлік болғаннан кейін оның таңдауын да дұрыстап жүргізуін қадағалау керек. Диспетчермен байланыс тетігі болып, электрондық жүйесі дұрыс істеуін байқаған жөн. Шақырғанда оны қарау керек. Өзі есігі өзі бетмен ашылса, жайдан жай, онда уже мұқият болу керек, қарау керек. Сіздер өзіңіз ешқандай әрекет жасамайсыз. Сонда ол диспетчер бар ғой, бұларға осы қоңырау шаласыз, содан кейін бұлар сізге жауап береді. Қандай нені әрекет жасау керек? Айта кетейік, сәуірдің 5-ші күні Ақтөбеде тележурналист жеделсатыға қысылып жан тапсырған болатын. Ал 22 мамырда Атырауда қош жеткіншек лифт шахтасына құлап қаза болған еді. Нұржан Садырбай, Ерсұлтан Қозыбағаров, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Астанадан. Алматы арнасы жаңалықтар қызметінің WhatsApp нөмірі тәулік бойында қосулы. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болып, видеоға не фотоға түсірсеңіз, не болмаса жағдай жайттар жөнінде құлағдар еткіңіз келсе, экранда көрсетілген нөмірге хабарлама жолдауға болады. Арна тілшілері әр хабарды ескерусіз қалдырмайды. Қазақстанның киелі географиясы жобасы ішкі туризмнің дамуына жаңа серпін береді. Мәдени туристік кластерлерді дамыту бағытында солтүстік, батыс Қазақстан және Астанада үш мұражай қорығы ашылған. Бұдан бөлек киелі жерлерге арналған бірнеше кітап жарық көрді. Сонымен қатар 6 тілге тәржімаланған «Алтын адам», Қожа Ахмет Яссауи, Айша Бибі сынды деректі фильмдер циклы 700 миллионға жуық аудиториясы бар Discovery, Viasat History, National Geographic арналарынан көрсетілмек. Аталмыш мәліметпен бүгін мәдениет және спорт министрлігінің өкілдері бөлісті. Фильмдердің әлемдік премьерасы 2018 жылдың маусым шілде айларына жоспарланған. Бұл туындылар Қазақстан имиджін әлемдік деңгейге көтеруге септігін тигізеді. Әрі ел мен жердің тарихи орындары және киелі жерлерін таныстырады.
Айта кетейін, жоба аясында өткен жылы 25-ке жуық тарихи маңызы бар ескерткіштер қайта жаңартылып, жаңа кейіпке енген болатын. Халыққа арналған әлеуметтік роликтер саны да көбейтілген. IT мамандар, дәрігерлер және студенттермен бірлесе отырып, мүмкіндігі шектеулі адамдардың өмірін жеңілдететін 9 аппарат жасап шықты. Өнертапқыштар өз туындыларын Алматыда өткен мейкатон марафонында таныстырды. Олардың ішінде оңалту құрылғысы, ақылды қолғаптар мен мылқау адамдарға арналған кепкалар бар. 7-8 сағаттың ішінде құрастырып шыққан құрылғылардың қалай жұмыс істейтіні туралы келесі бейнематериалда. Оңалту аппаратының прототипі арбаға таңылған жандар мен түрлі аппараттардан соң ем қабылдап жүргендер үшін таптырмас құрал. Оның көмегімен денені тікесінен тұрғызып қана қоймай, ванна қабылдауға болады. Тіпті құралды мүгедектер арбасына айналдыруға болады. Сонымен қатар балдақпен жүруге де көмегі бар. Ол үшін аяқтың бекітілуімен арнайы экзоскелет орнатылады. Ең бастысы құрылғының бағасы қолжетімді. Егер адами ресурстарды және машинаның тозуын есепке алмасақ, біздің ойлап тапқан құралымыз қазіргі уақытта 260 мың теңге тұрады. Яғни дүкендегі осындай аппараттардан 5-6 есе арзанырақ. Естеу қабілеті бұзылған адамдарға арналған кепка мен алқада бірден көзімізге түсті. Олар құлағы естімейтіндерге дыбыстың қайдан шығып жатқанын анықтауға көмектеседі. Бұл заттар әлі де болса жетілдіруді қажет етеді. Бір прототип вибрация арқылы жұмыс істейді. Біз оны әдемі шеке ретінде жасауға тырыстық. Ал екінші прототип ол түстер арқылы жұмыс істейтін кепка. Мысалы, мен қазір шапалақтасам, әрекет қай жақта болып жатқаны көрінеді. Мейкатон фестивалі жыл сайын ұйымдастырылады. Талабы 78 сағат ішінде командалар кемтар жандардың өмірін ыңғайлы ететін аппараттар құрастырып шығуы тиіс. Бұл шараға Орталық Азияның барлық елдері қатысады. Сапасы мен бағасы сай, ең үздік деген құрылғылар көптеген данамен шығарылып, мұқтаж жандарға қол жетімді болады. Өмір Әнуарбек, Тоқжан Аман, Рамина Макаримова, Асет Қондақбаев, Алматы телеарнасы. Бүгін Медеуде Star of Asia фестивалінің қатысушылары дайындықты бастап кетті. Екі күнге созылатын шарада отандық әлемдік деңгейдегі жұлдыздардан бөлек 600 шығармашылық және техникалық маман жұмылдырылады. Музыкалық фестивальді әлемнің 118 елі тамашаласа, тікелей эфирде республикалық Қазақ ТВ арнасы мен 300 миллиондық аудиториясы бар Түркияның Аваз арнасы көрсетеді. Ұйымдастырушылар әр нөмірге тыңғылықты дайындалып жатыр. Әншілерді сахналандырылған және би қойылымдары әрлейді. Екі күндік шара осы сенбіде шымылдығын түрет. Star of Asia-ның хедлайнерлері Анастейша, Араш және Серебро мен Астро топтары болады. Әр іс шараға жаңа бір жаңа дүниемен келуге тырысамыз. Бұл Азия Star of Asia.kz Алматы біздің жоба. Сондықтан да бұған әрине біздің дайындығымыз, бұл біздің баламыздай. Сондықтан бұған дайындық ерекше. Тосын сыйлар болады, әрине соншама көрерменді осындай жерге шақырып жинағаннан кейін шетелден қаншама қонақтар келе жатыр. Біз барынша әр номерді, әр әншіні әдемілеп жаңағы қойылымдармен, техникалық мүмкіндіктермен қамтуға тырысып жатырмыз. Қазір жаңалықтардан соң Алматы арнасында ақшам алаңы бағдарламасы эфирге шығады. Онда көлік жүргізушілерінің құқықтары мен техникалық заңнамалар туралы әңгіме өрбейтін болады. Ал студия қонағы Алматы қаласы әкімшілік полиция басқармасының басшысы Жандос Мұраталиев. Бүгінгі айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет. Амандықта қалшайық.